Абдувахап Шакировтың абақтыдан босап шыққанына көп болмады. Ол таблиги жамағат экстремистік ұйымының идеологиясын қолдап, насихаттағаны үшін 4 жылын қапаста өткізді. Дінге сол 98 жылдар үміт болмас. 2017 жылы 405 статья білен, 1-2 бөлім білен 4 жыл бас бостандықтан айырылды. Astana'da, keyin Pavlodar'da sol anı ötüp geldim. Soru. Kumandar cumhur istedi. Tabliği cemaatten bastardım. Tabliği cemaat, yıl tutastığına sızat sürüp, otbası gündülüğün ayağı astetetin ağım. Uyumның негізін қалаушы Үндістанның Кандахла ауылында дүниеге келген Мухаммед Ильяс. Ол сауатын ауылында ашып, 1926 жылы таблиги жамағаттың негізін қалайды. Орталығы Дели қаласы. Сонымен қатар оның Пәкістанның Карачи, Лахор қалаларында да үлкен бөлімшелері бар. Таблиги жамағаты діни экстремистік ұйымының Түркістан өңірінде таралуының бірнеше себептерін атап өтуімізге болады. Бұл біріншіден Өзбекстан, Қырғызстан шекара мемлекеттері мен жалпы Жамбыл облысының, Түркістан облыстарының шекаралас орналасуында. Екіншіден бұл біздің оңтүстік өңірдегі халықтың тығыз шоғырлануы, уағыз насихат жұмыстарымен заңсыз айналысу, азаматтардың жекелеген тұлғалардың діни нанымдарына, ар-ождан бостандықтарына қол соғушылық фактілері өкінішке орай елімізде жиі тіркелген болатын. Таблиғшылар сырттай ислами мінез құлқы жақсы, дін таратуға, жамағатты мешітке шақыруға талпынған топ болып көрінуі мүмкін. Бірақ дорбар қалаған дағуатшылардың әр үйдің есігін қағып, шырқын бұзуы ақылға сыймайды. Сорақысы, бұлағынға өткен адам айлап жылдап отбасын аштық пен суыққа қараусыз тастап қаңғырып кетеді. Дінге шақырудың бірінші шарты діни білімді болу. Ал таблиғшылар ғылым мен білімге мән бермейді, Құран жаттауға зейін аудармайды, фиқ, ақида, хадисті меңгермейді, тазалық сақтамайды. Сондай-ақ бұлар Құран кәрімдегі шығу, жихад, аттану, амал етіңдер деген сынды аяттардың негізгі мәнін ашпайды. Бұл дағуатқа шақыру аяты деп өз мүттелеріне бұрмалайды. Осылайша жақтастарын көбейтуге талпынды. Сарапшылар әлемдегі ланкестердің 80% дәл осы ұйымның сүрлеуінен өткен деген ұстанымда. Қазақстанда таблиғ жамаатына тыйым салудан мақсат не? Өйткені өшелде тұрып нені алады, сырттан фатуа алғысы керек. Бұл енді өзге мемлекетке тәуелді алып барады. Сырттан фатуа алу бұл өте үлкен алып барады. Араздыққа, елдің бірлігіне зат түсіреді. Радикалды жамаат деген бір ғана Қазақстан емес, әлемде бұл қауіп төндіріп тұрған нәрсе. Дінді толығыменен түсінбегендіктен. Бұлардың түлкібұлаң тәсілдері әшкереленіп, ел аумағында жұмысына сот шешімімен тыйым салынды. Соған қарамастан Түркістан облысының тумасы Абдувахап Шакиров таблиғтар торына түсіп қалды. Санасын емдеп жазған теологтар. Өзіміз қаталарымыз не? Мойындадық енді өзімізде. Әрбір адамда қаталар. Сол қаталарын мойындап, сол имам азам мазхабында қазір құлшылыққа батырмыз. Біздің ата-бабаларымызда дәстүрі дінде болды ғой енді. Қазір қария диқаншылықпен айналысады, немерелерін еңбекке баулуда. Қараусыз бала қауіпке ұрынатынын жақсы түсінеді.